Жаңалықтар қызметі өз жұмысын жалғастырады, жарияшы Дастан Мүрсәлім. Мұнай жеткізуді квоталау бойынша мемлекет қолданып отырған тетік ашық емес. Ішкі нарықта қара алтынның көлемін белгілейтін нормативтік құқықтық актілер жоқ. Бұл туралы бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттігінің өкілдері мәлімдеді. Энергетика министрлігі ай сайын бекітетін кестеге сәйкес жер қойнауын пайдаланушылардың ішкі нарыққа мұнай жеткізудегі үлесі 30%-дан 60%-ға дейін аралықта. Бұл компаниялардың жүктемесі мен кірісіне тікелей әсер етеді. Агенттік мұнай сату нарығындағы бәсекелестіктің жай-күйіне талдау жасаған кешенді іс-шара соңғы 2 жылды қамтыған. Айта кетейік, кейінгі 10 жылда елімізде мұнай өнімдерін тұтыну көлемі 28%-ға өскен. Ішкі нарықта 1 тонна мұнайдың бағасы экспорттық бағадан 55-70%-ға төмен. Мұнайдың ішкі бағасын субсидиялау жер қойнауын пайдаланушылар есебінен жүзеге асырылады. Энергетика министрлігінің болжамы бойынша 2030 жылға қарай олардың өндіретін мұнай көлемі 5 миллион тоннаға немесе 15%-ға төмендейді. Ал тұтынудың өсуі 20%-ға дейін болжанады. Ағымдағы жағдай сақталса, бұл мұнай өндірушілерінің ішкі нарықты субсидиялау мүмкіндіктерін азайтып жібереді. Инвестиция отандық экономиканың темірқазығы. Еліміздің жаһандық деңгейдегі бәсекеге қабілеттілігін арттырудың кілті. Бас прокурор Берік Асылов Егемен Қазақстан газетіне берген сұхбатында осылай деді. Мемлекет басшысының ақш пен Германияға ресми сапарынан кейін IT, медицина, көлік және металлургия саласындағы ірі әлемдік компаниялар қазақстандық нарыққа қызығушылық танытып отыр. Себебі бізде энергетика, табиғи ресурстар, ауыл шаруашылығы мен көлік логистикалық жүйелердің әлеуеті мол. Сүбелі сұхбатқа әріптесім шолу жасап көрді. Тәуелсіздік жылдардан бері елімізге тартылған инвестиция көлемі 400 миллиард доллардан асады. Тек 2022 жылы шетелден 28 миллиард доллар қаржы құйылған. Бұл кейінгі 10 жыл ішіндегі рекорд. Бас прокурор сұхбатында осындай сандарды мысалға келтірді. Қазір отандық экономикаға ірі инвесторды тартуға мүмкіндік мол. Прокурорлар әр кәсіпкерге құқықты қолда көрсетуге әзір. Мысалы, Алматының өндіріс аймағында 26 инвестор энергетика басқармасының рұқсат бермеуіне байланысты 1,5 жылдан астам уақыт газбен жабдықталмай келген. Өндіріске газ керек болған. Бірақ та сол сұрақты көтеріп бастағанда, Қазтрансгаз аймаққа хабарласқанда айтты: сіздің сіз жаққа барған құбыры ол Алматы қаласының әкімшілігінде тіркелген. Біз олмен құқық жоқ сізге сол газды бергенге деп. Қалалық акиматқа барып едім, олар айтады: біз де сізге бұл газды бере алмаймыз. Құжаттардың бәрін дайындап, бәрін дұрыстап, қол қойғызып, керекті жерлерден бәрін алып келгеннен кейін де соңында айтады: бізде құқығы жоқ сізге газды тұтынушы ретінде қосқанға, күтіңіз деді. Осы секілді жылдар бойы қордаланып қалған мәселелер әр өңірде бар. Ақмола облысында испандық инвестор 3 жыл бойы жер ала алмаған. Тіпті сол себептен Қазақстаннан кетпек те болған. Прокурордың араласуынан кейін 63 миллиард теңге құрайтын жоба жұмысын бастады. Абай облысында аудандық сот цемент зауытын сатып алу туралы шартты заңсыз деп тану туралы шешім шығарған. Прокуратура апелляциялық өтініш хат енгізіп, облыстық сот күшін жойды. Нәтижесінде құны 25 миллиард теңге болатын сингапурлық инвестордың өндіріс орны сақталды. Біз үшін жүктелген міндет анық. Ол бизнесті жүргізу мен инвестиция тарту үдерісін барынша ашық, түсінікті және жеңілдету. Инвесторлардың проблемаларын біз жөнсіз бөгеттер мен кедергілерсіз тікелей шешуіміз керек. Ол үшін біз ең алдымен сыртқы істер министрлігімен байланыс орнаттық. Себебі инвестиция комитеті осы министрліктің құрамында. Алдағы уақытта прокурорлар комитетпен тығыз жұмыс істейді. Қазір прокурорлар құны 7,5 миллиард доллар болатын 1000-нан астам жобаны сүйемелдеуде. Олардың арасында 32 шетелдік және 40-тан астам отандық инвесторлар бар. Барлық инвестициялық жоба зерделеніп, оларға жан-жақты құқықтық баға берілген. 94 инвестордың құқығы қорғалды. Олардың ел экономикасын салатын салымдардың жалпы құны 1,4 триллион теңгені құрайды. Шетелдік инвесторларға өте көп жеңілдіктер берілген. Сондықтан олардың құқығы қорғалды деп айтсақ болады. Сонымен қоса мынау Алматы халықаралық қаржылық қоры құрылған.
O solda da eğer de olardın arasında keşedildiğin investorlarımın bizim Kazakstandık rezidentler deyimiz, Kazakstan'ın arasında bir meselesi kötürülse sol janağı Angliya hukuktuk sotu arkalı şeşiledi. Sondan şeteldiğin investorlarla bizde öte jağda jaksı jaratılgan deyip aytsak boladı. İnvestisiyal klimat jaksı. Sonuqtan Orta Aziyaya kelgen investisiyalardın bir 80% bu Kazakstan'a kelip jatır. Берек Асыловтың айтуынша, прокурорлар саладағы әрбір шешімнің заңды болуын қадағалайды. Қазір мемлекет кәсіпкерлікті реттеу тәсілдерін қайта қарауды қолға алды. Үкімет мемлекет пен бизнес арасындағы қарым-қатынасты өзгертетін жаңа салық кодексін әзірлеп жатыр. Мұның сыртында бизнеске қойылатын тиімсіз 9000 талап күші жойылды. Диана Қадыр, 24 кезет. Қазақстан мен Қырғызстанның байланысын бекемдей түсу қос тарап үшін де маңызды. Бүгін премьер-министрдің орынбасары, сыртқы істер министрі Мұрат Нұртілеу Бішкекте Қырғызстанның сыртқы істер министрі Жиенбек Құлыбаевпен кездесіп, екі елдің сыртқы саясатын пысықтады. Ведомство басшылары ортақ экономикалық мүмкіндіктерге ерекше мән берді. Күн тәртібінде екі жақты форматтағы келіссөздер, кеңейтілген отырыс және қорытынды құжатқа қол қою рәсімі бар. Премьер-министрдің орынбасары, сыртқы істер министрі Мұрат Нұртілеу экономикалық байланыстарды дамытып, гуманитарлық ынтымақтастықты жетілдіруге екпін берілетінін айтты. Шекара мәселесі де назардан тыс қалмады. Бізде барлық тауар мен қызметтің жалпы шекара арқылы өтуін тездетуге көмектесетін көзқарастар мен ұсыныстар бар. Бұл біз үшін өте маңызды. Қазақстан үкіметі мемлекеттер арасындағы тауар айналымының өсуі үшін барлық күш жігерін салуда. Қазір екі ел арасындағы тауар айналымы 1,3 миллиард доллар. Жоспар бойынша алдағы уақытта оны 2 миллиардқа дейін арттыру көзделген. Жақын арада қазақстандық инвесторлар бірлескен жобаларды іске асыру үшін көрші республиканың экономикасына 70 миллион доллар инвестиция құюға дайын. Атап айтқанда, қазақстандық кәсіпкерлердің қатысуымен қуаттылығы 50 мегаватт гелия электростанция салу және Шу облысындағы шекара маңында бірлескен индустриялық сауда-логистикалық орталық салу жоспары бар. Мен Қазақстанның Қырғызстан үшін маңызды әрі сенімді әріптес және одақтас екенін тағы да атап өткім келеді. Біз достық және өзара тиімді қарым-қатынастардың жан-жақты дамуына баса мән береміз. Биыл біз барлық жоспарланған іс-шараларды жоғары деңгейде өткізетінімізге сенімдімін. Қазақстан мен Қырғызстан сыртқы істер министрлерінің келіссөздерінің қорытындысы бойынша сыртқы саяси ведомстволардың 2026 жылға дейінгі ынтымақтастық бағдарламасына қол қойылды. Ал сәуір айында Қырғызстан президенті Садыр Жапаровтың Астанаға ресми сапары жоспарланған. Осы және өзге де мәселелер президентпен болған кездесуде талқыланды. Тараптар екі елдің саяси экономикалық, мәдени-гуманитарлық байланысының маңыздылығына тоқталды. Келісімдер бойынша барлық салада белсенді жұмыс жүріп жатқанын атап өтті. Фариза Жанғанаева, Сымбат Молдатай, Бахыт Шермашев, 24 кезет, Қырғызстаннан. Брюссельде өткен Еуроодақ Орталық Азия инвесторлар форумында Қазақстан, Қырғызстан және Өзбекстан Еуропалық инвестициялық банкпен құны 1,5 миллиард евро болатын жобаларды бірлесіп қаржыландыру туралы меморандумға қол қойды. Тақырыпта Бельгиядағы тілшіміз Жанат Эрнст тарқатады. Қазақстан Транскаспий халықаралық көлік дәлізінде маңызды рөлге ие. Шығыс пен батысты байланыстыратын ұтымды жоба. Былтыр еліміз бен Еуроодақ арасындағы темір жол көлігімен жүк тасымалдау көлемі 4 миллион тоннадан асып, алдыңғы жылмен салыстырғанда 4-тен 1 есе арттық. Еуропа мен Азия арасындағы көлік дәліздерінің өткізу қабілетін арттыру үшін бірқатар инфрақұрылымдық жобаларды жүзеге асыру қажет. Қазақстан, Қырғызстан және Өзбекстан сондай-ақ Қазақстанның Даму банкі мен Еуропалық инвестициялық банк арасында қол қойылған өзара түсіністік туралы меморандумдар осы мақсатты көздейді. Жобаларды бірлесіп қаржыландырудың жалпы сомасы шамамен 1,5 миллиард евроны құрайды. Еуропалық инвестициялық банк Орталық Азияда көп жылдан бері белсенді жұмыс істеп келеді. Біз көбіне энергия, таза су және экономиканың негізі болып табылатын көлік саласын инвестициялауға мән береміз. Осы мақсаттарға 11 миллиард евро бөлдік. Бұл аймақтағы ынтымақтастықты арттыруға бағытталған. Инвестициялық форумның ашылуында сөз сөйлеген еліміздің көлік министрі Марат Қарабаев, Қазақстан Еуропа мен Азияның қақ төрінде орналасқандықтан көлік транзит саласында маңызды рөлге ие екенін атап өтті. Ал сондай-ақ, соңғы жылдары даму қарқындай түскен авиация саласына да тоқталды. Бұл орта дәліз жолындағы жаңа бағыт.
Алдагы 5 жылда көлік саласындағы негізгі инфрақұрылымдық жобаларды жүзеге асыру үшін бізге кемінде 40 миллиард евро инвестиция тарту керек. Ұзындығы 4.7 мың шақырым болатын басты транзиттік дәліздер қайта жаңғыртылады. Бұл жолдардың барлығы орта дәліздің негізін құрайды. Осы мақсаттарға Дүниежүзілік банк, Еуропалық қайта құру және даму банкі сияқты халықаралық қаржы ұйымдарынан 20 миллиард евро тартпақпыз. Тараптар орта дәліз бағыты бойынша жүк тасымалдауда Ақтау және Құрық теңіз порттарының маңыздылығын атап өтті. Елімізде қуаттылығы 40 гигаватт жасыл сутегін өндіру жобасы басталғаннан кейін Құрық портынан жылына 12 миллион тонна жасыл аммиак тасымалданады. Осы ретте министр Марат Қарабаев еуропалық компанияларды орта дәлізді дамытуға инвестиция салуға шақырды. Жанат Жомарт Ахметов, 24 кезет, Бельгия, Брюссель. Енді өңірлерге ойыссақ, Ақмола облысында 55 шетелдік автокөлік заңсыз тіркеуге алынған. Іске бұрынғы тәртіп сақшыларының қатысы бар. Ұйымдасқан топ жалған төлем мен есеп айырысу құжаттарын пайдалану арқылы бастапқы тіркеу үшін алым төлеуден жалтарған. Салдарынан мемлекетке 400 миллион теңгеден астам залал келген. Қылмысты ұйымдастырушы топ Ақмола облысы полиция департаменті әкімшілік полиция басқармасының бұрынғы аға мемлекеттік инспектормен бірігіп 2020 жылғы желтоқсан мен 2022 жылғы қаңтар аралығында тиісті төлемдерді төлемеу, электрондық өтінімдерді бекіту, жалған төлем құжаттарын пайдалану жолымен шетелден әкелінген көлік құралдарын жаппай бастапқы тіркеуді ұйымдастырған анықталды. Қылмыстық процестік кодекстің 201 бабына сәйкес өзге де ақпарат таратылуға жатпайды. Қыстың көзі қырауда, Кентау қаласының тұрғындары бір жарым айдан бері жылуға жарымай отыр. Бұған жылу орталығында шыққан ақау себеп. Қазір тұрғындар электр құрылғыларымен жылынуға мәжбүр. Ал бұған жергілікті билік не дейді? Жандос Жұмабектің репортажы. Мұздай мына, батарея деген жылу келмейді мына. Кентаулықтар бір жарым айдан бері жылуға жарымай отыр. 90 айында жылу қазандығында болған ақаудан кейін электр пешін қосып, суық үйде бүрсеңдеп отырғандарын айтады. Адам деген шылқылдап су ағады, мына жақтың бәрі салқын болғасын. Мен алдына өстіп қойып қоямын, әбізетін көніген он 2-3 күнде бір бояп тұрамын. Балдарға айтпесе осындай сірістің есі шығып үйдің бәрі көгеріп кеткен барлығы. Жылу жоқ. Тұрғындар жылудың жырын айтып қала әкімдігіне бірнеше рет барған, бірақ нәтиже жоқ. Жығылғанға жұдырық. Электр пешімен жылынып отырған тұрғындар енді жарықты да қымбаттатып жібергенін айтады. Тарифіміз 21 теңгеден басталады, 35 теңгеден тоқтайды. Телефонымдағы квитанцияларды көрсетсем, 35 мың, 32 мың, 28 мың төлеп атқан қаншама адам. Соның 18 теңгеге түсіріп берсе екен. Енді адамдар жарықты пайдаланбаса тағы да жаурап қалады. Жылу тек үйлерде ғана емес, мектеп ауруханаларда да мардымсыз. Сондықтан тұрғындар ауырып еміздегендер сырқатына сырқат қосып жатқанын жеткізді. Ал жылу мекемесінің директоры күздің күні біздің арнаға берген сұхбатында қазандықтардың түгел жөнделгенін айтып, қыстан қысылмай шығамыз деп сендірген. Биыл да қыстың зимний режимде лайшақтан 4 қазандық жұмыс атқарады, қалған 4 қазандық бізде резервте болады. Сол 4 қазандығымыздың қайта құру жұмысының арқасында биыл жылу сапамызды арттырамыз. Ал ағымдағы жөндеуден өткен 4 қазандықтың қаланы жылумен толық қамтуға күші жетпейді. Оны жауаптылар да мойындады. 4 қазандық бізде штаттық режимде жұмыс атқарады, бірақ алайда профилактика дейді, жаңағы өзінің мерзімі бар, 2 апта сайын қазандықтар тазалап тұр керек. Тазалап тұрғанда біреуін тоқтатып, жаңағы тазалап, сол кезде бізде температура жаңа түсіп жатыр ғой. Жетпей жатыр ма сол 4 қазандықтың күші? Шамасы жетпей жатыр, яғни 4 котелдің. Оның үстіне 600-дей нысанның жылу орталығына қосылуынан көпқабатты үйлерге жылу жетпей қалған. Қазір жауапты бөлім мамандары 138 нысанды жылудан ажырату бойынша сотқа талап арыз түсірген. Ал толық жөндеуден өтіп жатқан 2 қазандық жақын арада қосылмайтынын жеткізді. Демек тұрғындарға қыс біткенше амалдауға тура келеді. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, 24 кезет, Түркістан облысы. Рейдер қалың қар құрсауында қалды. Қаладағы коммуналдық қызмет өкілдері 2 ауысымдық жұмыс кестесіне көшкенімен айтарлықтай нәтиже жоқ. Аумағы 70 мың шаршы шақырымға созылған рейдерді қардан небәрі 13 техника тазартып жатыр. Бұған қоса Шығыс Қазақстан облысына көктемгі су тасқынынан төнетін қауіп жоғары. Осыған байланысты Үлбі өзенінде мұз жарылып, қауіпсіздіктің алдын алу шаралары жүріп жатыр.
Ридер қаласында омбы қардан аяқ алып жүру оңай емес. Тұрғындарға діттеген жерге жету қиындай түсті. Коммуналдық қызмет өкілдері аула мен жолдарды қардан тазартып үлгермей жатыр. Вот смотрите, вот такой вот огромный сугроб. Это просто гора снега, которая закрывает обзор. Қоғам белсендісі Анна Васильева бұл мәселе бойынша әкімдікке шағым айтудан шаршағанын айтады. Желтоқсан айынан бері бірнеше хат жолдап, жөні түзу жауап алмаған. Я написала обращение. Әкімдік жұмысына көңілім толмайды. Көшелерді қардан тазарту жұмыстары сылбыр. Қала шетіндегі шағын аудан тұрғындарды әбден ашынған. Осы күнге дейін көшені қардан тазартқан техника көрген жоқпыз дейді. Есікай улица Крылова. Крылов атындағы көше бар. Ол жерде көлік түгіл адам жүре алмайды. Қар тазартып жүрген коммуналшыларды байқаған да жоқпыз. Удовлетворительно. Чуть пониже. Биыл қар мол жауды. Жауапты мамандар тазартып үлгер алмай жатыр. Ал шенеуніктер тұрғындардың пікірімен келіспейді. Айтуларынша қардан тазарту жұмыстары ұдайы жүргізіледі. Арнайы 13 техника жұмылдырылған. Ал аула тазалаушылар екі ауысымдық жұмыс кестесіне көшкен. Біз табиғаттың мұндай тосын сыйына дайын болмадық. Қар 15 күн бойы тоқтамай жауды. Соның кесірінен коммуналшылардың жұмысы қиындап кетті. Бірақ жұмыстарды өз деңгейінде атқаруға тырысып жатырмыз. Рейдерді көктемгі су тасқыннан қорғау жұмыстары да күшейтілді. Қазір үлбіде сен қозғалғанша мұз жару кезеңі басталды. Проведены взрывные работы. Мұз жару жұмыстары 9720 шаршы метр аумақта жүргізілді. Салмағы 675 келі болатын жарылғыш зат қолданылды. Қазір Бутакова ауылының маңында өзен суының деңгейі 20 сантиметрге төмендеді. Синоптиктердің болжамынша ақпан айында да қар көп жауат. Демек жедел құтқару және коммуналдық сала қызметтеріне бұғанда сақадай сай дайын болу маңызды. Ақмарал Есімханович, Слабит Лугин және Дмитрий Пыхтин, Шығыс Қазақстан облысы, 24 кезет. Алматыда 23 қаңтарда болған жер сілкінісінен кейін 2400-ден астам афтершок тіркелді. Бұл туралы сейсмологиялық бақылау және зерттеу ұлттық ғылыми орталығы хабарлады. Мамандардың айтуынша, жер сілкінісінен кейін дүмпулердің болуы табиғи құбылыс. Оның қанша уақытқа созылатыны белгісіз. Яғни зілзала ошағы орналасқан аймақтың сейсмикасы жер қыртысының геологиялық құрылымы, тектоникалық ерекшеліктері әсер етеді. Кейін әлсіреп қалыпты режимге оралады дейді сейсмологтар. Бүгін Тараздың төтенше жағдай қызметі бөбекжайлар мен мектептерде сейсмо жаттығу өткізді. Мамандар балаларға жер сілкінісі кезіндегі қауіпсіздік шараларын түсіндірді және жедел көмек көрсету тәсілдері туралы айтып берді. Сейсмо жаттығу алдымен шаһардағы мектепке дейінгі мекемелердің бірінде өткізілді. Төтеншеліктер алдымен балалар мен балабақша қызметкерлеріне жер сілкінісі кезінде орындалу керек амалдар түсіндірді. Дабыл қағыла салысымен бүлдіршіндер қауіпсіз орындарға тығылды. Құтқарушылар жер сілкінген кезде ғимарат ішінде қалғандарға мынадай бірден сыртқа шығуға емес, мынадай есік бағаналары мен үстелдің партаның астын паналауды және де мынадай қауіпсіз бұрыштарда тұрып күте тұруға кеңес береді. Дүмпу кезінде баспалдақты, лифтті мүлдем пайдалануға болмайды. Жер сілкінісі бассейндеп басылғаннан кейін ғана сыртқа тездетіп шығу керектігін ескертеді. Ал білім ошағындағы жаттығу кезінде оқушылар бірден қауіпсіз жерге шығып үлгерді. Құтқарушылар оларға алғашқы медициналық көмек көрсетудің әдіс тәсілдерін көрсетті. Жауаптылардың сөзінше, білім беру мекемелерінде жоспар бойынша әр 90 сайын оқу жаттығулар өткізіледі. Әрбір білім беру және орта білім беру мектептерінде, мекемелерінде әрбір шығатын есіктерде банаға аварийный выход жарық шамы жанып тұруы, гражданский противогаз бар, ГПЗ-7, алғашқы өрт пайда болған кездегі өрт сөндіруге арналған банаға жеңдер. Ош айтқанда рукав дейміз, оның барлығы даярлықта тұруға жетті. Төтенше жағдай қызметкерлері зілзала кезінде шытынауы мүмкін шыны заттар мен терезе тұсында тұруға болмайтынын айтады. Құтқарушылар жан сақтауға мүмкіндік беретін дабыл дорбасын жасақтаудың маңыздылығын түсіндірді. Мекеме басшылары мұндай оқу жаттығудың балаларға берері көп дейді. Тек қана балабақшада емес, басқа да жерде болған кезде де бала білуі керек қой. Сол үшін біз оны меңгертіп түсіндіріп айтамыз. Тек қана біз оны ауызбен айтпаймыз, бейне таспа
жазба арқылы көрсетеміз және де балаларға сол іс-әрекеттерді қайталатамыз. Алматыдағы дүмпуден соң Жамбыл облысының барлық білім беру мекемесінде алдын алу жаттығулар өткізілуде. Осы уақытқа дейін Тараздың өзінде 62 мектептегі сейсма жаттығуда 15 мың оқушы қамтылды. Айта кетерлігі Жамбыл облысында жылына 2-3 балдық бірнеше жер сілкінісі болып тұрады. Ең ауқымды табиғи апат осыдан 21 жыл бұрын Тұрар Рысқұлов ауданында болды. Ол кезде 29 адам жарақат алып, тұрғын үйлер мен әлеуметтік нысандар бүлінген болатын. Мерей Байет, Тимур Сейлхан, Елдар Байділда, Тараз 24 кезет. Рудный қаласына ауысу Қаратомар су қоймасынан алынады. Соңғы 10-15 жылда бұл айдынға айтарлықтай су түскен жоқ. Сондықтан таязданып балдыр баса бастаған. Ал оны тазартып тарататын Рудный су сүзгі станциясының тозығы жеткен. Күніне кеншілер қаласы шамамен 28 мың текше метр су тұтынады. Және таза су техникалық мақсатқа да ысырап болып жатады. Бұлай жалғаса берсе жақын жылдарда Рудныйда су тапшылығы туындауы мүмкін. Мамандардың айтуынша бұл мәселені Қаратомар аумағындағы жер асты суын тарту арқылы шешуге болады. Жоба бойынша ол жерде 24 ұңғыма қазылуы тиіс. Сондай-ақ су сорғы станциясының жабдықтарын жаңартуға тапсырыс берілген. Олардың бұл ұсыныстары мәжіліс депутаттары тарапынан қолдау тапты. Суды қамтамасыз ету кезінде әр тамшыға енді ұқыпты болып оны барын тазалап өзін тұтынушыларымызға жеткізу де ол қазір заманауи технологиялардан біз енді қалып бара жатырмыз. Осыны енгізу үшін де жаңадан келген су кодексі қажет. Су кодексінде бүкіл осы мәселелерді және керекті қаражатты біз қарастырамыз. Сондықтан да осы қаражатты және де осы жобаларды тездету бүкіл өзіміздің жұмысымызды соған қарай бағыттаймыз. Жетісу облысында ауру малдың өлекселері көмілген 33 орын қараусыз қалған. Қарасан індетінің ошақтары оқшауланбаған. Ветеринария саласындағы өрескел заң бұзушылықты аймақ прокурорлары анықтады. Тексеріс нәтижесінде 4 түлікке салынуы тиіс, 16 мың вакцинаның егілмегені белгілі болды. Сонымен қатар мал дәрігерлерінің 4-еуі жалған дипломмен жұмыс істеп келгені әшкереленді. Қадағалау акциясының нәтижесімен 3-4 миллион теңге бюджетке қайтарылды. 129 лауазымды тұлға әртүрлі тәртіптік жауапкершілікке тартылды. Сонымен қатар қараусыз қалған Сібір жарасының көмінділері қазіргі таңда заң талаптарына сәйкестендірілді. Қостанай облысында қызылша ауруы әлі өршіп тұр. Қаңтар айында 116 адамнан жұқпалы дерт анықталған. Ауруға шалдыққандардың дені 14 жасқа дейінгі жеткіншектер. Олардың дені екпе алмаған, ал алдағы ақпан айында мамандар қызылшаның беті қайта бастайды дейді. Өйткені жаппай вакциналау өз нәтижесін беруі тиіс. Осы күнге дейін 39 мың адамға екпе салынған. Активно проводится дополнительный. 6 айдан 11 ай аралығындағы нәрестелермен 2-ден 4 жасқа дейінгі балаларды белсенді түрде жаппай иммунизациялау жүргізіліп жатыр. Ақпан айында ол өз нәтижесін беріп, жағдай тұрақталады деген ойдамыз. Осы қаңтар айында қызылшамен тіркелгендер тым көп болды, сондықтан босаңсуға әлі негіз жоқ. Солтүстік Қазақстан облысында телемедицина пилоттық жобасы іске қосылды. Енді қаладағы дәрігерлер шалғайдағы науқастарды онлайн қабылдап, ем көрсете алады. Жаңа жүйе әзірге Петропавл қаласындағы ауруханалары мен тағы 16 ауылға енгізілді. Нәтижесінде электрокардиограмма, ультрадыбыстық сканер, камера секілді медицина жабдықтары қашықтан жұмыс істеуге қосылған. Қазақстан мен Францияның бірлескен жобасы 100 мыңнан аса ауыл халқына сапалы медициналық қызмет көрсетуге мүмкіндік береді. Қазіргі кезде әсіресе ауылдық жерлерде дәрігерлердің жетіспеуіне байланысты осындай қашықтықтан көрсетілетін медициналық қызметтің түрлерін телемедицинаны дамыту қолға алынды. Осы солтүстік Қазақстан облысына француз әріптестерімізбен бірге ең үлгілі сол көп елдерде қолданылатын жаңа технологияны осы өңірде енгізудеміз. Семейлік мұғалім физика пәнін ерекше тәсілмен оқытады. Сабақ кезінде әртүрлі комикстарды қолданады. Жас ұстаздың креативті бастамасы оқушылардың қызығушылығын арттырған. Оның айтуынша, бұл әдіс баланың сыни тұрғыда ойлауына, шығармашылығын шыңдауына көмектеседі. Жас Қайрат Нәубетовке бұл идея әлемді әбігерге салған пандемия кезінде келіпті. Онлайн сабақ барысында оқушыларды қызықтыру мақсатында бастаған қадамы мұншалықты сұранысқа ие болады деп ойламаған жасырмады.
Сол кезде мен алдымда осындай тапсырма тұрды. Балалар не үшін басқа қызық нәрселердің арасында әртүрлі сериалдардың, комикстардың ойындарының ішінен не үшін менің сабағымды оқу керек деген алдымда бір тапсырма тұрды. Сол кезде ойладым, ендеше мен балаларға өздерінің қызығатын нәрсесі арқылы жақындап көрейін деп. Осының арқасында сол кездерде мемдер арқылы оқыту, әлеуметтік желілер арқылы оқыту деген сияқты идеялар болды. Автобус белгілі бір скорстан кеткенде сендер сомен бірдей жылжисыңдар, және де автобус тоқтағанда сендер де тоқтайсыңдар, және өздерің артқа қарай қойсыңдар. Бұл Ньютон бірінші заңы, инерция заңы. Креативті ойлайтын мұғалімнің ерекше тәсілі бірден оқушылардың көңілінен шығады. Өйткені сабақ кезінде оқушылардың өздері де комикс салады. Комиксті жазған кезде біз өзіміз ұққан тақырыпты өзіміздің ойымыз креатив арқылы комиксті сол ақ параққа салып береміз, және де оны бағалай отыра біз сол тақырыпты өзіміздің ойымыз қатып қалған қара сөздер арқылы емес, өзіміздің ойымызша ұғамыз тақырыпты. Маған ең қатты ұнағаны мысалы тығыздық тақырыбы. Мысалы тығыздық тақырыбының формуласы масса бөлінген волюм ғой. Оны жүректі екіге бөлген кезде масса бөлінген волюм деген өте қатты есте қалады. Жас Қайрат Нәубетов 2 жылдан бері 7-9 сынып оқушыларына осындай тәсілмен сабақ береді. Әсіресе тығыздық, Ньютон заңдары, энергия сақталу заңы, Архимед заңы секілді тақырыптарға комикс қолданады. Балаларға берген кезде олар өздері қағазға шаблон берем, осы комикстің шаблонын. Соған бірінші мысалы бала тақырып жазады, қасына сосын оның анықтамасын жазады, және астына 5 бөлікке бөлінген бөлік тұрады, сол жерге біз суреттерді салып, және де суреттерді сөйлету керек. Pixin деген бағдарлама арқылы осы комикстарды құрастырам. Ол жерде ішінде дайын суреттерді әртүрлі қозғалыстар келтіруге болады, әртүрлі сөз жазуға болады. Мұғалімнің тың бастамасына республикалық баспалар қызығушылық таныта бастапты. Оның жинаған комикстері алдағы уақытта оқулық ретінде жарық көруі мүмкін. Азамат Қасым, Медет Өмірханов, 24 кезет, Семей. Әзірге осы жаңалық күтіңіз.